Егер елге санкциялар қайта салынса, Иран ядролық келісімнен шығады. Бұл туралы сыртқы істер министрі Мұхаммад Джавад Зариф мәлімдеді. Оның айтуынша, егер қарсы тараптар ел мүддесіне қайшы келетін шара қолданса, Тегеран келісімді бұзады. Сондай-ақ, Иранның қорғаныс және зымыранды дамыту саласы ешқашанда талқыланбайды деді. Еске сала кетейік, бұған дейін президент Трамп халыққа жолдауында Иранмен жасалған келісімнен шығуды қарайтынын мәлімдеген. Ақ үй басшысының айтуынша, ресми Тегеран лаңкестік ұйымдарға көмектесіп, ядролық келісімді сақтамай отыр. Алайда Ұлыбритания, Франция, Германия елдері Трамптың мәлімдемесіне алаңдаушылық білдірді. Ал Еуропалық одақ шарт Біріккен Ұлттар ұйымының қарарымен қабылданғанын және еш жеке мемлекеттің қалауымен жойылмайтынын ескертті.